Салам алейкум, эфирден TJ программасы бүгін январьнан 21 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев шалышам. Ажеле тебе ярдымға мұқтач Ялтада тұтылып, қанусыз апске алынған Арсен Джипаров сағыр қалма дережесінде дұршымды тұтылған шарайтлерде оның қаны да зерлене біле. Бұны адвокат Айдер Азаматов хабар етті. Ойықара шурада инсан ақлары векелетлісі Людмила Денисова еле Русияның Ростов СИЗОсында ерлешкен шақты шерінде ерлешкен СИЗО елбасшылығына ве Русия омбудсменге мұражат етті. СИЗО екімлері кереклі тебе ярдым беріп оламай. Адвокат қайдеткенне көре мабус истимаз хастаханеде бақылмалы. Если ему не оказать в ближайшее время медицинскую помощь, то есть вероятность такая, что вот этот фурункул уже, так скажем, гноится, может привести к заражению крови и будут очень необратимые последствия. Он неоднократно пытался, я так понимаю, решить эту проблему через администрацию СИЗО, но у него это не получилось. Отказ мотивировали тем, что он ожидает апелляции, потому что мы подали апелляцию на приговор, и, мол, фельдшер не может ему операцию провести или направить на операцию, потому что в любой момент его могут, так скажем, вызвать на рассмотрение апелляции или на ознакомление материала дела, и вот это является причиной того, что ему не оперируют эти фурункулы. Арсен Джипаров, Рифат Алимов, Эмирусин, Куку, Муслим Алиев, Инвер Бекиров, Вадим Сирукнен, Берабери, Кабин, 16 сенесі бар деп тұтқан еділер. Эпсына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде хабатладылар. Русияның Женеве Арби махкемесі мабуслерге 7-ден 19 жылға қадар апыс мұдdetlеріні белгіледі. Джипаров 7 ел апысханеде кечірмелі. Бір айдан мабуслерінің адвокатлары берген шекетлер бақылмақ керек. Аман-аман бір ел баба ве Қорантаннан баққан инсансыз. Мамақ қойында яшаған Владлен Абдулкадыровтан айлесі чоқ айлар девамында айле башсыз яшамақта. Қорантаннан яшайышы кечкен сене мартынан 27-сінде деңішті. В Крыму такая реальность, что на крымских татар мусульман пытаются навешать ярлык террористов. Да, как это было в 1944-м, когда крымских татар обвинили в предательстве, сегодня пытаются навешать ярлык так называемого терроризма, да. И 27 марта этого года к нам в дом пришли с обыском. В 6 часов утра постучали в дверь и проводили обыск. 3 часа проходил обыск с рядом правонарушений. Позвонить адвокату не дали возможности, так как телефоны забрали сразу и отключили, не дали позвонить вообще никому. Понятых они привели с собой. В доме одновременно находились в разных комнатах. То есть вместе с ними я не могла находиться и наблюдать за тем, что как они производят обыск. Самого задержания моего супруга дети не видели, так как его на момент обыска дома не было. Не сразу они понимали, что происходит, что такое папу задержали. Да, после того, как я им объяснила, что папу забрали, задержали, и он в тюрьме, наверное, до конца они не понимали, что значит в тюрьме, потому что уже на второй день они стали спрашивать у меня, когда папа вернется домой. Наш папака очень хороший и любил с нами играть по вечерам, когда приезжал. А когда у него был выходной, мы все вместе ходили на улицу и игрались. А зимой мы вместе катались на санках и играли в снежки. Бабака вечером приходил, и мы все вместе смотрели фильмы. Сейчас, конечно, тяжело сам факт, что его нет рядом, потому что очень, даже те какие-то малейшие обязанности, да, которые выполнял муж, все сейчас возложилось на наши плечи, и мы с детьми сегодня пытаемся со всем этим справляться, но, альхамдулиллах, мы с этим справляемся, потому что мы не одни, и у нас есть поддержка, народ. Когда Аллах дает испытания для человека, и Он дает силы. И вот наша сила как раз-таки вот в этой сплоченности, в нашем единстве, потому что с того первого дня задержания мы не остались ни один день, не остались одни. И каждый раз благодарит джамаат
о том, что приходят на суды, о том, что не оставляют его семью, о том, что делают ему передачи, да, в СИЗО, которые делаются передачи. Это делается, опять же, посредством народа. Я тебя очень люблю, скучаю и жду. Сиясема Бусайдер Салидинов номер аркадашы Гузаль Сулейман Заде Ростов СИЗОсына барып зиярет етті. Айтқанна көре оны тек бір қач саат көріп болған. Есасен балалар ақрабасы аққында лаф еткенлер. Апыс шарайтлеріне бақмадан мабус озына яқшы дуя сағылығына шикайет етмей. Айдер айтқанна көре оны өлдіріп үшін апыске алынған инсанет бір камерада тұта екенлер. Айдер оның ведегер сиясема бұслерінің қорынталарына қол тұтқан инсанларға ве тешікүрлеріні де веселямларына еллаған. Він дякує всьому джемаату за підтримку. Аллах Разеусун також сказав, що отримав листи від співвітчизників зі словами підтримки з Корану. Вони допомагають долати ці труднощі. Украина шарқында бір Украина арби эляк олды веда бір атышуф нәтижесінде яраланды. Мен алғанда душман күчлері кешкен күн деваманда 10 кере Украина арбилері позицияларына ұжым еткен. Атыжы селядан ғайры Минск анлашмалары ясақ еткен 120 калибрлы минометларнен ұжым еткенлер. Від початку поточної доби станом на 12:00 було зафіксовано один випадок порушень режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації на Донецькому напрямку. З 11:45 по 12:10 зі стрілецької зброї з напрямку населеного пункту Старомихайлівка противник обстріляв позиції українських військових неподалік Красногорівки. Бойових втрат з боку наших сил внаслідок обстрілу противника немає. Ишғал етілген Донецкте женкеверлерінің елбасшылығыларынан бір олған, танылған 43 yaşında Алексей Кривуля яда Грин тақмадынен белі олған женкеверіні евінде атып өлдірділер. Женкеверлер сырасына о 2014 сенесі қошылған еді. Сөзді ДНРде полк елбасшысынан муавины еді. Оның елбасшылығында Славянск үшін ұрышлар. Бұне берабер ишғал етілген Донбасста сөзде әкимет үшін терроржылық операциялары өткерілді. Құтлеби хабер васталарында Грин Эйршерге азыр олған ең садық женкеверлерінің тақыманы тешкіл еткені аққанда малюмат бар. Емірлеріні есе о рус арби кураторларындан алайды. Женкеверлерге бойсынған Құтлеби хабер васталарында есе елбасшының өлдіруі аққында еш бір хабер жоқ. Ишке кіріп оламады. Украина Мудафа әзірлігі Русия мақсус қызметлеріне чалышқан қырымлы бір қадынны ерлешіп оламағанны білдірді. Украина телекеслік қызметінде айтқанларына көре қадын бір чоқ кере Русия ве ишғал етілген Қырымға барып Русия мақсус қызметшілерінен көрішкен. 2014 сенесіне қадар о четелде яшаған ишғалден соң о Қырымға қайтып Русия паспортын алған. Біраздан қадын Киевге көчкен. Мудафа әзірлігінде о девлет сымарышлары департаментінде идареже вазифеде чалышмақ үшін интулувлар япа екен. Ишке алынған олсайды о Мудафа саасында гізлі малыматнен құлланмаға ве НАТО азалары олған девлетлерінің темсілжілерінен бақ құрмаға имкенлары пейда олажақ еді. Яқыланған қадынның ады ве соядыны шымдылық açıq оламайлары. Давоста халқара иқтисади форум башланданда халқара лидерлері, сиясетчілер ве иқтисадиятчылар көріші. Бұл сене инсаниетлік оғынды олған глобал челекелер аққында лаф етежеклер. Бұл сырада ава исінмесідір. Тәфсілетліжа левқамызда сейретіңіз. Энди 50 yıldan beri dünya cemaatçılığının dikkatini İsviçre şarkındaki dağ lıja kurortu celpetti. Bütün Dünya İktisadi Forumu Kenne'de Davos'ta dünya liderleri, siyasetçiler ve iş adamlarını toplay. Şu sene forumun jubileyi 50. toplaşuvu. Now, why I'm so proud of this community? Я пишаюся цією спільнотою, оскільки ці люди ще вірять, що все у світі взаємопов'язано, в той факт, що ми з вами пов'язані один з одним. Я пишаюся, що вони вірять в силу та дію. Ці люди готові разом працювати, щоб змінити світ на краще. Evvelde esas mevzular arasında yatırımlar ve global iktisadiyat idi. Şimdi ise birinci kere global sınıfdır. For too long,
Надто довго людство забирало ресурси з навколишнього середовища, а натомість продукувало забруднення і відходи. Я впевнена, що ми зможемо підлаштувати економіку під нашу планету. Ми зможемо перебудувати розвиток людства, фокусуючись на захисті нашого спільного дому. Але зробити це ми зможемо тільки разом. Наразылык білдірмек үчүн табиат корчалайчылары Давосқа жаяп келди. Олардын пикирлерине көрө, дүйнө лидерлери глобаль сынуувну токтотмак үчүн ич аракет япмай. Наразычылар арасында 50 километр месафесini эң белі табиат корчалайчысы 17 жашында олган Грета Турнберг кечти. Звісно, як ви бачите, майже нічого не змінилося. Глобальні викиди вуглекислого газу не стали меншими, а це одне з наших основних завдань. Але якщо поглянути ширше, ми очікували, що так буде, і тепер маємо зробити набагато більше. Це лише початок. Шувакыт сокак ортасында алимлер иклими чадыр лагерини курды. Мында улар форум бетмегеніне кадар яшайжак. Я гадаю, що проінформованість про кліматичну кризу зростає повільно. Та цього року, на щастя, на Всесвітньому економічному форумі на це нарешті звернули гідну увагу. У своєму звіті вони визнали, що зміни довкілля у п'ятірці ризиків для світової економіки, її стабільності і зростання, а також довголіття бізнесу. Апансыздан Давоста Америка президенті Дональд Трамп пейдалды. Айны вакыт Сенатта onun импичменты боюнча отырышлар кече. Озу Трамп глобаль сынувге инанмай виоз вакытында Америка Бирлешкен Девлетлерни Париж иклими анлашмасындан чыгарды. Шимди табиат корчалайчыларны телешчылар олара кадландырып, иклими казасы акында лафлардан вазгечмеге чагыра. Я великий прихильник навколишнього середовища. Навколишнє середовище – це дуже важливо. Сьогодні маю приємність оголосити, що США приєднуються до ініціативи «1 трильйон дерев», яку ми започаткували на Всесвітньому економічному форумі. 1 трильйон дерев. Те, чого я прагну, це найчистіша вода, найчистіше повітря і те, що ми маємо зараз. Ярын Давосқа Украин президенті да келечек. Акшам о форум иштиракчылары огунде чыгыш япмак керек. Bundan соң Украин ятырым форумуны алып баражак. Анна Макаренко, Заман, АТР. Қабатына ресми шекілді өз бойына алдылар. Иран Украинаға айытмау шіркетінің учағыны Тор комплексінің 2 ракетасынан ұрып түсіргенін таныды. Иран ватандашылық авиациясының ресми есабатында ракеталар дарбесінің вақты бар. Тегерандан учақ 6-12-де аваға көтеріліп, 3 даққадан соң радарлардан ғайып болды. Боингның қалымтылары чеші тарафларға түшті. Иранда кемутихасылар қара құтылардан мәлімат алмақ үшін керекли донатмалары олмағанны білдірді. Январның 8-інде Иран арбилері Украина учағы ұрып түсірілмесіні таныды. Учақта бұлынған 176 кіші елек олды. Учақта 11 Украин ватандашы бар еді. 9 экипаж жазасы. Бараздан Иран Жумхуриеті Украин учағы тесадуфен ұжым етілгенін хабер етті. 2 күн әвелсі Борисполь әуе лиманында учақ қазасында елек олған украинлерінен ведалаштылары. Өлдіріже хасталық Қытайда коронавирустан 4 инсан елек олды. Ресми шекілді 291 инсан зерленгені хабер етілі. Инсан бұл вируснен зерленсе пневмонияға ұғырай біле. Бұл хасталық Қытай тышынада шықты. Япония, Австралия ве Филиппинлерде де бұл вирус қайдетілгенін хабер етілер. Шымды хасталарының диагнозларына тешкірелер. Коронавирусны туристлер тарқата біледейлер. Енді Қытай авалиманларында yolcularını тешкіре, sıcaqlarına бақалар бармы, йоқмы. Украина сағлық назерлігі бұл вирус аққанда екім ве сыңыржыларыны тенбиеледі. Дүния сағлық тешкілетінің ел башысы ярынға желе топлашув тешкілетіп хасталықнен күрешув елларына қыдырмаға істей. Ми не можемо якось впливати чи тиснути на інші міста та регіони Китаю через епідемію в Ухані. Але просимо, якщо це можливо, не приїздити поки що в Ухань, а жителям нашого міста добре було б залишатися тут, якщо не потрібно нікуди їхати терміново. Бұдаққада нетеже программасы сонына етепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм. Хатырден есе айрылманыз көрішкенже.